Сәлем достар, қазір мен сіздерге мынадай қара бидайдың ұнынан нан илейін деп жатырмын. Бірінші рет көрейін деп жатырмын, қалай шығатынын сіздермен бөлісейін деп отырмын. Ұнымызға сәл ғана тұзымызды салып аламыз. Оның үстіне дрожжымызды дайындап қойдым. Дрожжымызды құямыз. Майымызды қоямыз. Енді осының барлығын жылы сумен араластырамыз. Илеген кезде ағындай болмайды екен, қалай дегенмен, бірақ көрейік. Қаншалықты көтерілетінін қазір көреміз. Илеп болдық, енді осының бетін жауып қоямыз. Бұл жерге көтерілгеннен кейін нанды жасаймыз. Нанымыз жақсы көтерілді, бетіне көңжөт септік те. Енді менде кішкентай қалып болмағандықтан фольгамен осындай қалып жасап, қазір пешке саламын.